Үш буын келін түсіріп, шөпшек сүйіп, әзей зана болып отырған әжелер қатары бүгінді сүйрек. Біреулетті сүтті ұйытып, мәуелі бәйтерегі айналу қажырлы еңбек. Түркістандық Рыс Ташметова апамыз бүгінде осындай дәрежеге жетіп отыр. Шөбере келін түсіріп, генерал ене шенін алған десекте болады. Арнамыздағы дәл осындай атаумен жарияланған байқаудың бүгінгі кейіпкері де өзі. Бағымен берекесі ұштасқан отбасымен тілшіміз Әлия Мұхтарқызы тілдесіп қайтты. Өз қолымен баптаған бақта, немере шөбересімен асыр салып, асық ойнағаннан артық ана үшін бақыт бар ма? Ырыс Ташметова апамыз өміріндегі ең аяулы сәтін осылай өткеріп жатыр. Төрт бірдей ұлын ұяға, қос қызын қияға қондырған әжейдің бүгінде олардан 26 немере, 55 шөбере, 8 шөпшек сүйіп отырған жайы бар. Қала берді, немереден туған шөбересі аяқтанып, үш буын келін түсіріп отырған ырыс әжейді келіндері генерал ене деп атайды. Өзі мұнысымен мақтанады, әрі екінің біріне бұйыра бермейтін баққа балайды. Сол үшін жаратқанға шүкіршіліктен басқа айтарым жоқ дейді ол. Төрт өзімді келінім, алты немере келінім бар. Сонда он келінім бар қойында, бір шөбере келінім бар. 12 немере күйе балам бар, үш шөбере күйе балам бар. Өзімді жаңсып қалам енді. Құдай өзге баланың санын айтпайды дейді, Құдай өзге өзім қатардап неағасын айтып атырым. Енді әйелдің бір бақыты ол тұрмысқа шыққан екен балалы болу. Алла сол бақыты маған жазған екен. Әжейдің өз ұлдарынан төрт келіні бар, ал немере келіндерінің саны 10-ға жете қабыл. Таяуда шөбере келін түсірді. Ырыс әжейдің өзі 85-те болса, ол қыздары 60 талқымдаған, барлығы бірдей зейнетке шыққан. Бүгінде олардың өзі бір-бір әулетке айналған, ал ең үлкен ұлының өзі немере келін түсірген. Міне, ырыс әже осының барлығын бір мүддеге ұйыстырып, өзінің үлкен мектебін қалыптастырған. Барша келіндерге қояр бір ғана талабы бар, ол қазақылықты сақтау. Сондықтан болар, Ташметовтер отбасы күллі облысқа үлгі болып отыр. Шеше көрген тон пішет деген қазақты мақалы бар ма? Әке көрген оғататай ма? Сондай тон пішет екесін. Оны көруін керек екен. Бұрын істемей жүрсен дейді, соны бәрін істейді екесін. Со шешеміздің істегенін енемізге де жақсылап қарадық. Оның да айтқанын тыңладық. Шешенің да айтқанын екетпедік мысалы ортасында жүріп. Алланы бергені шығар. Аллаға да шүкір енді, жұрттың бәріне Алла Тағала жұғысты болсын деп айтқым келеді қазір. Келіндерге енді дұрыс болмай жатқанда дұрыс емес деп айтамыз, бірақ жаңағыдай қатыгез болып, қатты ұрып, намысына тиіп демес, және түсіндіріп айтамын, өзгеріп жатады. Апаның немере келіні Аружанның да әулеттің табалдырын аттағанына 2 жылдан енді асыпты. Әуелде көп нәрседен хабары болмаған ол, үлкен енесінің үйретуімен бүгінде қара шаңырақтың берекесін кіргізіп отырған жайы бар. Күйеуім егіздерім сынары, апамыз айтатын болсақ, сол баяғы кісі болған екен, баяғы нелерді ұстауға тұрсады. Апамыз қатал дегенде қатал деп айтамайым. Қатал да емес, жұмсақ та емес, орташа ұстайды. Негізі осы кісі ғой бәрін үйретіп отқан келіндерін бәріне. Екенімізде бірдей қарайды. Ал ырыс апаның жасы 85-тен асса да, осылай тік жүруі ешкіммен алыспай, өз сүйікті ісіне көңіл бөлгендігі болса керек. Үйінің ауласын гүлмен қоршап, өзі жасаған музейі де бар. Онда өз қолымен жасаған құрақ көрпелері мен қазақтың түрлі кілемін жинаған. Қала берді бір бұрышта кітап сөресі болса, бір бұрышта маңдай теріме жеткен төс белгілері сақтаулы. Осылайша ырыс әжей қазақылықтың иісі аңқыған дүниелерді көзінің қарашығындай сақтайды. Ұрпақ тәрбиесінде де ғасырлар бойы келе жатқан аналар мектебін жалғайды. Нағыз қазақ отбасының қайнар көзінде өзі жасап отыр. Әлия Мұхтарқызы, Медет Пірәлі, Түркістан 24. Осымен бүгінгі келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер. Өңірдің басты ақпарат арнасы әр шаңырақтың төрінде қосулы болсын.